Так я не поняла, Макош пен Нұрсұлтан таныстық бастаған ба? Короче, моя работа недалеко находится, недалеко от эфира. Пойду-ка я встречусь лично с Макош и спрошу, что это за фигня. Мне екі оңбаған. За моей спиной. Макош, ты мне больше не подруга. Я пришла разбираться. Мама екеуі еще қол ұстасып келатыр ғой, беттерін былшытпай. Ужас. Эфирден шықтық. Мен қуанышымды бөлісуге мен жан құрбым келді. Кім деп ойлайсыздар? Ол, конечно же, Региночка. Че там, ты рада за меня? Ну, Шыныңды айт, сен алдамайтын қызсың ғой, шыныңды айт. Енді мен құрбымсың ғой, я всегда буду за тебя рада. Вот, ойнап айтып жатыр, достар. Конечно, она за меня рада. Конечно, да. А, мына жақта мен дегенім ше, Нұрсұлтан бар еще қазір, ол бірақ қол жууға кетті, қазір келеді. Собираемся ужинать. Қалайсың, Нұрс? Даридан жерге жатқызып алып кешеді. Бақыттысың ба? Басым айланып. Серьезно? Киноға кіммен барасыз? А? Киноға кіммен барасыз? Кім айтты киноға барады? Шынайы отырыста шынайы отырайық.